Петропавл жұрты жылдар бойы өздеріне тиесілі баспаналарын ала алмай жүр. Құрылысы 3 жыл бұрын басталған Трио тұрғын үй кешендегі пәтерлерге былтыр қоныстану керек болған тұрғындар бұл іске миллиондаған қаражат салған. Алайда нысанның құрылысы тоқтап тұр. Жауапты мердігерлер сан сылтауды айтып ақшаны төленген үйдің қу қаңқасын ғана қалап қойған. Енді өз пәтерлеріне кіруді ұзақ күткен үлескерлер миллиондаған қаражаттың қайда кеткенін анықтай алмай отыр. Былтыр қоныстой тойлануы керек болған үйдің бүгінгі сыйқы мынадай. Әуел баста мердігер компания қаланың қақ ортасынан соңғы технология бойынша жылы қабырғалармен жайлы етіп, элиталық үй салынады делінген. Қазір ол тұрмақ қарасылағы да жоқ, ал жалпы сомасының 70%-ын төлеген үлескерлер ақыры жер сипап қалған. Очень много дольщиков вложили. Мұнда үлескерлер көптеген ақша салды. Кейбірі осы элиталық үйде тұру үшін тіпті өз баспаналарын сатып, жалдамалы пәтерде туыстарымен тұрып жатыр. Енді біреулері банктен несие алып, қарызға кіріп отыр. Алғашқы құрылыс жұмыстарын бастаған мердігерді үлескерлер өздері ауыстырған көрінеді. Қазір тұрғындардың айтуынша бұл нысанға жауапты ешкім жоқ. Сондай-ақ көп қаржы құйылса да құрылыс басында қыбырлаған жан көрінбейді. Әрі жұрт құрылыс материалдардың қайда кетіп жатқандарын да білмейді ал. Күзетшілерде барлығы жазу ұлттыр. Олар материалдар әкелген көліктер нөмірін сол сәттеяқ тіркеп отырат. Сондаяқ күнімен уақыты да нақты көрсетілет. Арматура, бағана сияқты құрылысқа қажетті заттар журналда жеке-жеке жазылған. Клен қалталылар тұруы тиіс үйдің алғашқы құрылысын бастаған мердігер бұған үлескерлердің өзін кінәләп отыр. Өйткені жұрт оны құрылыс алаңынан ысырып басқа мердігерді таңдаған екен. Сондаяқ кәсіпкер бұл жағдайдан өзінің де зардап шеккенін айтады. Было решение принято кооперативом. Кооперативтің шешімімен бас мердігерді ауыстыру туралы шешім қабылданды. Олар өз күзетшілерін қойды. Нысанды қабылдау актісіне қол қоймаған. Онда менің құрылыс материалдары мен құрал жабдықтарым да болды. Тіпті ішке сот орындаушыларын да кіргізбеді. Ал жаңа құрылысшылар менің құрылыс заттарымды да тартып алды. Қазір туындаған жанжалға байланысты тергеу жүріп жатыр. Прокуратура үлескерлердің ақшасының қайда кеткенін және кінәлілерді анықтауға уәде берді. В этой связи по факту. Осыған байланысты қылмыстық кодекстің 189-шы бабы 4-шы бөлім 2-шы тармағы бойынша қаржыны жымқыру фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Қазіргі уақытта бұл қылмыстық іс бойынша қосымша сот экономикалық сараптама жүргізілуде. Осы аралықта барлық үлескерлер мен куәгерлерден жауап алынды. Қылмыстық істің барлық мән-жайын жан-жақты және объективті зерттеуге бағытталған сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Осылайша үлескерлер күрескердің күнін кешуге мәжбүр. Себебі бұл үйдің жыры әзірге бітпейтін секілді. Жылдар бойы сергелденге түскен жұртқа пәтерлерінің кілті қашан қолына тиетінін сол күйі ешкім айтып бере алмай отыр. Салтанат Шырынхан, Андрей Масан, КТК, Петропавлдан.